Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Қиын кезең артта қалды, елдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді, деді еліміздің бас дәрігері. Бұл пандемия басталғалы денсаулық сақтау жүйесі жариялаған бірінші жақсы жаңалық. Ковид жұқтырушылар саны азайған, қазір күніне 1500 емес, 1069 адам инфекция жұқтыратын болған. Енді осы позицияны ұстап, індетпен күресті әлсіретпеуіміз керек, дейді министрлік өкілдері. Кейін кезен арта қалды, деп айтсақ артық болмас. Қазіргі уақытта жағдай тұрақталып келеді. Қазақстанда жалпы наурыз айынан бері 92662 адамнан індет анықталды. Оның ішінде 30000-ға жуық науқас емделуде, қалған пациенттер жазылып шықты. Өкінішке орай, кешегі күнмен есептегенде 1058 адам қайтыс болды. Бүгінге коронавирус жұқтырғандар саны едәуір азайып келеді. Мысалы, бір тәулікте 1069 адам ковидке шалдығады. Ауруханаларда дәрі-дәрмекте жеткілікті. Министрдің айтуынша, COVID-19 бен пневмонияға шалдыққандар саны екі есеге азайған. Десе де, пациенттерге арналған 52000 төсек орын дайын тұр. Ал жалпы Қазақстанда COVID жұқтырғандардың 67,5% дертті жеңіп шыққан. Бас дәрігер Қазақстанның біріктірілген статистикаға неліктен кешеуілдеп қосылғанын түсіндірді. Будет правильно. Именно сейчас. Көп адам дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл туралы 18 шілдеде хабарласа, Қазақстан статистиканы неліктен 1 тамысынан бастағалы жатыр дейді. Себеп мұнда бізге кодировка мен пациенттерді тіркеу жүйесінің сенімділігін қамтамасыз ету алгоритмін әзірлеу үшін қазіргі ақпараттық жүйені баптап, жаңа мәліметтерді енгізу үшін персоналды дайындауға 2 аптаға жуық уақыт керек болады. Бұл өте күрделі әрі көп күшті талап ететін шаруа. Денсаулық сақтау министрлігі ахуал күрделеніп кетсе қосымша шаралар қабылдаймыз дейді. Карантин режиміне маска тағуға қатысты мынадай жаңа ережелер енген. 5 жасқа дейінгі балалар, спортпен жалғыз немесе 5 адамнан кем топпен айналысатын адамдар қоғамдық тамақтану орындарында маскасыз жүруге болады. Алайда әлеуметтік арақашықтық сақталуы тиіс. Азиза Ғазезқызы, Нұрсұлтан. Елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ, соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1069 адам түсті. Ковид белгілері жоқ 499 тасымалдаушы анықталды. Жалпы коронавирусқа шалдыққан адам саны 93000-ға жуық, оның 63000-ға жуығы дертті жеңіп шықса, 793-і көз жұмған. Хабарымызды жалғастырамыз. Қайырымдылық сауапты іс. Құрбан айтта Шенгелді ауылының екі кәсіпкері шалған құрбандықтарын ауылдық амбулатория мен Қапшағай қалалық емханасына жеткізді. Олар ем алып жатқандар мен терін төгіп қызмет істеп жүрген медицина қызметкерлеріне арнап бір ірі қара, бір ұсақ малын құрбан еткен. Жалпы Қапшағай қаласында 184, ал Шенгелді ауылында 30-дан астам әлеуметтік жағдайы төмен отбасына қайырымдылық жасап құрбандыққа шалған мал етін таратты. Қапшағай қаласы мен Шенгелді ауылының өзге тұрғындары да онлайн уағыз тыңдап қашықтан құрбан шалды. Азық түлікпен қатар бүгін қосымша әр пакетке сол орташа бір 3-4 килограммнан ет қосылып, осы әлеуметтік жағынан әлсіз топтарға біз өзіміздің көмегімізді қолымыздан келгенше беріп жатырмыз. Енді осы сайын даламызда салтанат құрып тұрған осы тыныштықты Алла ұзағынан сақтасын. Құрбан айтта Талдықорған аймағы бойынша 57 ірі қара, 600-ден астам ұсақ мал құрбандыққа шалынған. Құрбандық еттері авто еріктілер көмегімен 5531 отбасына жеткізіліпті. Бұл жағдайда Жетісу медиа ақпараттық алаңдағы баспасөз мәслихатында айтылды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Талдықорған өңірі бойынша бас имамы Ардақ Оразбаев онлайн құрбан айт мерекесі қалай өтті тақырыбында баяндама жасады. Құрбан айтта ысырапқа жол берілмепті. Құрбандыққа шалынған мал еттері тек мұқтаж көп
көпбалалы отбасыларға, туа біткен аурулары бар адамдарға, қарт адамдар мен ауруханаларға үлестірілген. Айта кетейік, онлайн режимінде құрбандық шалу облыстың барлық ауданы мен қаласында арнайы бөлінген 25 орында өтті. Жалпы облыс бойынша 11 мыңнан астам түтінге ет таратылды. Құрбан 2020-нүкте кезет сайты қайырымдылық мақсатында ашылған еді. Осы қайырымдылық мақсатында бұл өз мақсатына жетті деп мен толыққанда айталам. Себебі біздің республикамыз бойынша 70 мыңға дейін жуық қандастарымызға осы құрбандықтың еті үлестірілді. Соның ішінде біздің Талдықорған өңірі бойынша 23200 килограмм ет 5531 отбасына үлестіріліп берді. 60-қа жуық авто ерікті, 250-ге жуық қарапайым қатардағы жас ерікті жігіттер келіп, осы біздің құрбандық шараларындағы тонналаған еттерімізді тарқатуға өз күштерін жұмылдырды. Дәрігерлердің арқасында әлемде коронавирустан 11 миллион 457 мыңнан астам адам айығып шықты. Бұл медициналық мекемелерді ем алғандар, үйді-үйді ақ халаттылар көмегімен емделгендер де жетеді. Өкінішке қарай қаралы хабарда аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 693 мың адам көз жұмыпты. Жер шарында 18 миллион 254 мың адам вирус жұқтырған. Чилиде тәртіп сақшылары иттерді корона індетті анықтауға үйретіп жатыр. Әзірге 4 аяқтылар жаттығудан өтуде. Кинологтар иттер халық көп шоғырланған қоғамдық орындарға кезекшілікке жіберілетінін айтады. Олар ауру белгілері байқалмаған науқастарды анықтайды. Бұл өз кезегінде адамдарды дер кезінде оқшауландырып, симптомсыз науқастарды табуға көмек. Айта кетейік, пандемия басталғалы Чилиде 350 мыңнан аса адам аты жаман дертті жұқтырды. Оңтүстік Кореяда толысы жауған нөсер соңы лай көшкінге ұласты. Салдарынан алды адам көз жұмды. Ал жетеуі үстісіз жоғалғандар қатарында. Сеулден 70 шақырым қашықтықта құс фермасы тасқын астында қалған. Құтқарушылар ғимарат қирандылары астынан ер адамның мүрдесін тапты. Сонымен қатар Чунжу қаласында да сиыр фермасын су басып газ жарылған. Табиғаттың тосын мінезінен 300-ден астам тұрғын баспанасыз қалды. Қазіргі таңда оқиға орнында төтеншеліктер қызмет етіп жатыр. Грекияның Аланисос аралында әлемдегі ең алғашқы суасты музейі ашылды. Ол Егей теңізінің батысында орналасқан. Туристер 21-28 метр тереңдікте кеменің қалдықтарын көре алады. Жәдігер біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырға тиесілі екен. Ғалымдар теңіз көлігі дауылдан батып кеткен болуы мүмкін деген болжам айтады. Айта кетейік, жерасты музейі сүңгүрлер үшін 2-ші қазанға дейін ғана ашық. Суда жүзе алмайтындар және ондай тереңдікті бағындыра алмайтындар мұражайды онлайн тамашалай алады. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Соңғы ақпарат. Ковидке жол жоқ. Қапшағайлық еріктілер пандемияны жеңу үшін бірлесе әрекет етуге үндейді. Олар демалыс күндері қала көшелеріне шығып, автокөлік жүргізушілеріне медициналық бетперде киюге шақыратын стикерлер таратты. Айта кету керек, 500-ге жоқ көлік иесі жапсырманы көлігінің әйнегіне жапсыруға келісім берген. Алдағы уақытта іс-шара Еңбекші Қазақ, Іле, Жамбыл, Қарасай аудандарында да жалғаспақ. Республика көлемінде жарияланған акцияны алғашқы болып Алматы, Қапшағай қаласының еріктілері қолдап отыр. Мы хотим призвать граждан. Біз қоғамдағы азаматтарды медициналық масканы үнемі тастамай тағып жүруге шақырамыз. Мұның бәрі өзіміздің және туыс-туғандарымыздың денсаулығы үшін. Біздің бұл акцияны қолдауымыздың себебі індетті тек бірлесіп қана жеңе аламыз. Дұрыс түсініп бетперде тағып жүрген және стикер жабыстыруға рұқсат еткен азаматтарға айтар алғысымыз көп. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпарымыз осындай. 20:30-да қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.